Балқаш ауданда биылғы 9 айда 9 мыңнан астам мемлекеттік қызмет көрсетілген. Оның 6 мыңға жуығын жергілікті халық электронды түрде пайдаланған. Әйтсе де көптеген тұрғындар әлі де қызметтерді пайдаланудың тиімді жолын біле бермейді. Сондықтан 150-ге тарта жас өрен ауданның орталық көшелерімен жүгіріп өтті, марафонға қатысты. Ондағы мақсат ЕГОВ сайты мен Телеграм бот сынды қосымшалардың тиімділігін тұрғындар арасында насихаттау. Сондай олар халыққа электрондық үкімет порталының оңтайлы тұстарын түсіндіріп, тұрғындарды қосымша ақпараттандырды. Әрі кез келген қызметтерді оңай пайдалану жолын білуге болатын парақшаларды таратып берді. Жалпы енді қызмет алушылар мекенжай, сотты болмауы, психиатриялық және наркологиялық диспансерлердің анықтамалары үшін халыққа қызмет көрсету орталығына жүгірмей. Осындай жиі қажеттілік ететін қағаздарға смартфондағы Telegram бот қосымшасы арқылы қол жеткізуге болады. Қолданушылар арасында танымал болған бұл жүйе бойынша 25 қызмет түрі көрсетіледі. Күннен күнге пайдаланушылар көбейіп жатыр. Себебі жан жақты насихат алып жатыр. Пайдаланушылар көп. Мысалы 2019 жылдың 2-ші 90-ында 4751 адам электрондық портал арқылы мемлекеттік қызметтерді алса, уже 3-ші 90-да 6 мыңға жуық анықтамалар алып отыр. Ол дегеніміз ел уже біліп жатыр, көріп жатыр, оны тиімді пайдаланып жатыр.